Рейд барысында мына жас жігіт полицейлердің көзіне бірден түсті. Пәтерін заңсыз жалға беретін азаматты құзырлы орган өкілдері жауапқа тарта бергені сол еді, дөрекілік танытып жұдырықтаса жөнелді. Тәртіпке бағынбаған жігітке бір ғана полицейдің шамасы жетпеді. Ақыр соңы бір топ қызметкерлер жігітті қоршауға алды. Соның өзінде ол қарсылық танытып, кінәсін мойындағысы келмеді. Құзырлы орган өкілдері рейд жұмыстарын қаладағы Жангелдин және Төлеген Айбергенов көшелерінде жүргізді. Өйткені мұнда жалдамалы пәтер иелері күнделікті жолға шығып саудаларын қыздырып тұрады. Үй иелерінің бұл әрекеті жергілікті тұрғындардың тыныштығын бұзған. Күнделікті айқай-шу мен жеңіл жүрісті қыздардың қылығына тосқауыл қоя алмаған тұрғындар тыныштығын бұзғандарды жазалауды сұранып талай есікті қаққан. Мусор, презерватив, фрицтер, проституткалар. Күнде осы. Үйгі жоқ, айқай-шу. Звандаймыз, шақырамыз. Ал енді милициялар келет. Келетті олар не істейді? Ішінгі істемейді, кетеді. Не, еш істемейді. Істемейді, қайтадан келіп отырады ғой. Ақшаларын береді бұл. Шымкентте сағаттап тәулікте пәтерлерін жалға беретіндер көп. Құзырлы орган өкілдері жүргізген рейд жұмыстарынан шығар нәтиже де шамалы болып тұр. Сондықтан болар әлі мұндай нүктелердің нақты саны анықталмаған.